сіздермен бірге мен Жанар Мендігерей, біз өз жұмысымызды жалғастырамыз, армысыздар. Және жаңалықтар топтамасына суырды аударма жасайтын әріптесім Самал Жантемір. Жер кодексіне енгізілген түзетулерді қитұрқы әрекеттермен айналып өткісі келетіндерге тосқауыл қою үшін барлық шаралар қолға алынуы тиіс. Бүгін сенатта өткен парламенттік тыңдауда сенат төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев осылай деп мәлімдеді. Спикердің айтуынша, еліміз Евразиялық экономикалық одақ және дүниежүзілік сауда ұйымы шеңберінде бәсекеге сай болу үшін табиғи және географиялық артықшылықтарын тиімді пайдалана білуі керек. Қазақстан ауыл шаруашылығында кәдеге жаратуға болатын елеулі жер қорын сақтап отыр. Өндірістік айналымға қосымша ондаған миллион гектар жер қосылуы ықтимал. Осы ретте үкімет мүшелерімен заң шығарушылардың үкіметтік емес ұйымдар алдында құжаттың мәнісін халыққа түсіндіру шаралары бойынша ауқымды және маңызды жұмыс атқару міндеті тұр, дейді сенат төрағасы. Но надо не только давать заверение. Бұл орайда жердің шетелдіктерге сатылмайтындығы туралы айтып қана қоймай, аталған талапты түрлі құйтырқы жолдармен айналып өткісі келетіндерге тосқауыл қою үшін заңның осы ережесін құқықтық тәсілдермен іске асыруды қамтамасыз ету қажет. Жалға алынған жер телімдерін сатып алу үшін жеңілдіктер қаралады. Дегенмен оны кадастрлық құнның 50%-нан төмен бағаға сатуға рұқсат берілмейді. Бұл туралы бүгін Астана қаласының мамандандырылған экономикалық сотының судьялары мәлімдеді. Бірқатар саланың мамандары бас қосқан жиында өзекті де өткір мәселелер талқыланды. Тараптар бұл ретте шетелдіктерге бір сүйем жер телімі сатылмайтынын айтып, тіпті оны дұрыс пайдаланбағандар жазаға тартылатынын атап айтты. Мамандар ағымдағы жылдың 1-ші шілдесінен бастап күшіне енетін заң негізгі мақсаты шаруалардың әлеуетін арттыруға бағытталғаны тоқталды. Сонымен қатар ауыл шаруашылық және фермерлік шаруашылықты жүргізу үшін оралман қандастарға да жер телімін 25 жылға уақытша пайдалануға беру құқығы қаралған жеткізді. Бұл мәселе ең бірінші өзгерістер мен толықтырулар, ең бірінші мақсаты бұл елдегі жерді пайдаланмай жатырған жетілерді дұрыс пайдалана білу. Яғни оларды қолданысқа енгізу, осы арқылы біздің Қазақстан Республикамыздың экономикасын көтеру, яғни бұл жерлер жұмыс істеп атса, ол ертеңгі күні жұмыс орындары пайда болады, өндірістер пайда болады. Бірақ шет елдерге сату жөнінде ешқандай сөз жоқ. Пекинде жұмыс сапарымен жүрген Қазақстанның сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысов Шанхай ынтымақтастық ұйымының башта пәтеріне барып алаңқайға ағаш отырғызды. Хатшылықтың кітапханасына Нұрсұлтан Назарбаевтың 100-ге жуық кітабын сыйға тартты. Шанхай алаңқайындағы ағаш отырғызу рәсіміне Ерлан Ыдырысов пен қытайлық және қырғызстандық әріптестер де қатысты. Ресей, Тәжікстан және Өзбекстан сыртқы істер министрлерінің орынбасарлары да игі шарадан қалыс қалған жоқ. Бас хатшы Рашид Алимовтың айтуынша, Шанхай алаңқайына келген алты қарағай ұйымға мүше алтылықтың мызғымас достығын паш етеді. Бұл рәсім ұйым рухына және оның даму жолындағы жасампаз күшіне деген адалдық екен айтылды. Бұған кейін қонақтар Шанхай ынтымақтастық ұйымы хатшылығындағы Астана залын тамашалап Ерлан Ыдырысов елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың әлемдік бірнеше тілде басылған еңбектерін кітапханаға тарту етті. Экспо 2017 көрмесінің тұсаукесері Штырияда өтті. Мұндағы кәсіпкерлер баламалы энергия көзін дамытумен бұрыннан айналысып келеді. Сондықтан болар көрме жайында ақпаратты асқан қызығушылықпен тыңдады. Айта кеткен жөн, экспоға қатысушы елдердің арасында Австрияның басымдығы бар. Себебі еуропалық елдердің арасында жасыл технологияны дамытуда көшбасшы деп танылған. Су, жел және күн сәулесінен қуат алып отырған аймақтары бар. Австрия бизнесі бірге тәжірибесімен жалпы әлемдік энергияны дамыту үшін өз үлесін қосуға дайын. Астанада өтетін экспо көрмесі тек Қазақстан үшін емес, өзге елдерге де үлкен мүмкіндік беретін шара. Себебі энергия тақырыбы алдағы 10 жылдықтың тақырыбына айналып отыр. Біздің кластерге 200 австралиялық компания кіреді. Олардың барлығы баламалы энергия тұрғысында жұмыс істейді. Көрмеден басқа Астанада Біріккен Ұлттар Ұйымы бастамасымен ашылатын халықаралық жасыл технологияларды дамыту орталығының ашылуы біздің назарымызға ілікті. Қазақстанның бастамалары қауіпсіз әлем құруда аса маңызды. Бұл туралы біздің арнаның тілшілеріне америкалық ядролық қауіпті сейілту ұйымы төрағасының орынбасары Эндрю Беньявский мәлімдеді. Оның айтуынша, елбасы Вашингтондағы саммитте ең белсенді әлемдік көшбасшылардың бірі болды. Ол еліміздің ядроға қарсы баламаларынан бөлек радиологиялық қауіпсіздік мәселесін тұрақты көтеретінін атап өтті.
Жақында болған саммитте мемлекет басшыларымен 20-дан астам әртүрлі проблемаларды қаузайтын мәлімдеме жасалды. Қазақстан 15 құжаттың қабылдауына қатысты. Нұрсұлтан Назарбаевқа әлем үшін маңызды істердің ортасында жүретіні үшін алғысымызды жеткізгім келеді. МАГАТЭ төмен байытылған уран банкін құруға президенттеріңіз сүбелі үлесін қосты. Сол үшін Вашингтондағы саммитте Қазақстанға атқарылған жұмыстар үшін марапат берілді. Қазақстан шынында бейбіт өмірге бастайтын бастамалары арқылы әлемді қауіпсіз ету жолында ерен еңбек етіп келеді. Жаңалықтарымызды әрі қарай жалғастыра, Германияда жаға ұстатар қылмыс әшкере болды. Қарт мүгедектерге қамқорлық жасайтын жекеменшік емхана науқастарымен бірігіп, түрлі қызмет көрсетілді деп анықтама жаздырып, бір қария үшін айына 15 мың евроға дейін алып келген. Пара үшін ақсап тіпті ақыл есі кем кейіпке енген зейнеткерлер шын мәнінде сап-сау болып шықты. Ол тіпті көшеде серуендеп велосипед теуіп жүрген. Ал ең қымбат шипажайларда демалып жүрген фирма директорларының вилласынан 50 мың евроға бағаланған әшекей бұйымдар мен сөмкелер табылған. Емхана кеңсесі мен пәтерлерде тінту операциясына 150-ден аса қызметкеріміз қатысты. Нәтижесінде Екатеринасы есімді азаматша мемлекет қазынасына 1 миллион евро шығын келтірген анықталды. Оған аса ірі көлемдегі алаяқтық бабы бойынша айып тағылды. Күдікті үлкен айыппұл төлеп, 10 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Қазір емхананың 7 қызметкері мен 30-ға жуық науқастер келіп жатыр. Олардың барлығы дерлік бұрынғы кеңес үкіметінің азаматтары екені белгілі болды. Бүгінгі таңда Германияда қарияларға қамқорлық жасайтын 14 мыңнан аса қызмет бар. Олардың көпшілігі алаяқтықпен айналысады деген күдік туып отыр. Сондықтан федералды орган бәрін жіті қадағалауға алды. Швейцариялық инженерлер ұшқышсыз басқарылатын аппараттардың жетілдірілген түрін жасап шығарды. Мамандар ол фермерлер үшін таптырмас көмекші болады дейді. Олар дронды ауыл шаруашылығынан өзге де салаларда қолданыс табатынына кәміл сенеді. Тақырыпты тілшіміз Жұлдыз Атагелдиева тарқатады. Сюрихтегі жоғарғы техникалық мектеп қызметкерлерінің жасап шығарған құрылғысы екі дронның гибриді саналады. Мамандар бұған дейін кеткен қателіктерді ескеріп, қос аппараттың басым тұстарын біріктіріпті. Жаңа дрон кез келген жерге қона алады. Салмағы да кішкентай, небары жарты келі. Қуаты 60 шақырым қашықтықты еңсеруге толық жетеді. Бұл дронның шуын жіті бақылап отыру міндет емес. Ең бастысы картада қажетті орындарды белгілесеңіз болғаны. Өнертапқыштардың айтуынша, ұшқышсыз басқарылатын аппарат ауыл шаруашылық саласында кең қолданыс табады. Мәселен, ол егіс алқаптарын бақылайды. Тыңайтқыштарды қолдануды оңтайландырып, өсімдіктердің түрлі ауруларын анықтауға көмектесуі тиіс. Ауыл шаруашылық нарығы 3 триллион долларға бағаланып отыр. Осы саланың кем дегенде 1% алып жатсақ, бұл біз үшін өте тамаша нәтиже болар еді. Жаңа дрондарды сондай-ақ тау кенісінде пайдалануға болады. Өйткені шахталардың үш өлшемді сызбаларын жоғарыдан сканерлеу әлдеқайда жеңіл. Ал құбырлар мен электр желілерін ұшқышсыз басқарылатын аппараттың көмегімен бақылау әдісі арзан әрі тиімді тәсілдердің бірі саналады екен. Жұлдыз Атагелдиева, Жадыра Джазина, 24 кезі. Ал германиялық мамандар Аугсбург қаласында жүргіншілерге арналған бағдаршамның жаңа түрін жасап жолға орната бастады. Жаңаша тәсіл қауіпсіздік қамшысын жасалып отыр. Өйткені қолындағы телефонына телмірген жұрт бағдаршамның қызыл түсі жанып тұрса да жолдың көлік жүретін бөлігіне жиі шығып кете беретін болған. Ал жаңа құрылғыда жанып өшіп тұратын индикаторлар орнатылған. Жергілікті билік енді адамдар дәл аяғының астындағы шамдарды байқаса керек дейді. Алдағы жылы Астанада өтетін экспо қатысушыларына ерекше дайындалған бауырсақ ұсынылады. Елордалық бизнес бикесі Фаррангиз Ахметова халықаралық көрмеде ұлттық тағамды брендке айналдырмақшы. Іскер қыз бұдан бірнеше жыл бұрын жеке кәсібін бастап наубайхана ашқан. Алдағы уақытта еліміздің өзге қалаларына өнім жөнелтетін ойы бар. Тіпті экспортқа шығаруды да жоспарлап отыр. Приготовление хлеба. Міне, осы жерде қамыр иленеді. Қамыр иленіп жатқанда Фарангиз Ахметова наубайхананы қалай ашқаны жайында әңгімелеп берді. Қазір сәтті дөңгелетіп отырған ісін ол бірнеше жыл бұрын қолмен тандырынан жабудан бастаған. Кейін бизнес бикесі даму қорының несиесі арқылы түріктің құрылғыларын сатып алады. Өнімнің түрлерін де, көлемін де ұлғайтады. Қазір мұнда мамандар үш ауысыммен жұмыс істейді. Әр ауысымда 5 мыңдай бөлке нан пісіріледі. Лаваш, батон, багет сынды асатасының түр-түрін дайындайды. Өнімдер Астананың 50 шақты дүкеніне жеткізіледі. Алдағы уақытта Фарангиз нан өнімдерін экспортқа шығарып, өзінің брендін ойлап таппақшы.
Алдағы уақытта жаңадан құрылғылар сатып алып, өнімнің түрінде, көлемінде ұлғайтуды жоспарлап отырмыз. Ұлттық кондитерлік цех ашсақ деген ойымыз бар. Ол жақта көптеп бауырсақ, чак-чак пен ши бауырсақ шығарамыз. Осылайша бренд қалыптастырамыз. Егер француздар да круассан болса, бізде экспода жарнамаланған сұранысқа ие қазақтың бауырсағы болады. Біздің өнімдер бренд болып қалыптасу үшін Өзбекстан, Қырғызстан сияқты елдерге экспортқа шығарамыз. Фарангиз Ахметова басқарып отырған кәсіпорын кішкене ғана Қазақстан халқы ассамблеясы дейді. Мұнда ұлтымен ұлысы әртүрлі 50-ден астам қыз жігіт жұмыс істейді. Олар өзара қазақ тілінде сөйлеседі. Фарангиздің күн тәртібі алдын ала жоспарланған. Бір мезгіл наубайханада жүріп, жұмыс барысын қадағалайды. Одан соң үстіндегі ақ халатын ұлттық киімге ауыстырады. Манаураған Алатау, қызыл жасыл гүлдеріп, алаулаған Алатау, манаураған Алатау, алаулаған Алатау. Фарангиз Жарасым Республикалық жастар бірлестігінің белсенді әрі шығармашыл мүшесі. Бұған қоса өзбек этномәдени орталығында жастар қанатын басқарады. Біз өскелең ұрпақ үшін тренингтер өткіземіз. Жетістікке қол жеткізген адамдармен кездесіп, білмегендерін үйренеді, әрі олардың талпыныстары артады. Мақсатымыз балалар осы бастан мейірім, достық, бірлік және келісім дегенді біліп өссе. Барлығы бір-біріне қиналғанда қол үшін созып немесе ақыл айтып көмектесе алады ғой. Сондықтан ассамблеяда қандай да бір жұмыспен айналысу жұмыс дегеннен гөрі көбіне хоббиға келеді. Мына кадрлар Фарангиздің Қазақстан халқы ассамблеясында сөз сөйлеген кезінен. Барлық қазақстандықтардың ынтасын тынымсыз жұмыс істеуге аударғым келді дейді ол. Сондықтан бірлігі мен берекесі жарасқан ел болу үшін аянбай еңбек ету керек деген ұстанымға берік. Фариза Шамши, Елена Шрайбер, Ерзат Зайтхан, 24 кезет, Астана. Астаналықтар алдағы мамыр мерекелерін айрықша нақышта атап өтеді. Мәселен, Қазақстан халқының бірлігінің өзінде елордада 30-дан астам мәдени шара ұйымдастырылмақ. Оның ішінде 450-ге жуық әртістер қатысатын концерттер бар. Бұған қоса әрбір этномәдени ұйымдар ұзындығы 50 метрлік мерекелік дастархан жайып, ұлттық тағамдарын ұсынады. Осыған орай, қазір Астананың 5 бірдей алаңында дайындық жұмыстары қызу жүріп жатыр. Мерекенің ойдағыдай өтуі үшін барлық жағдай жасалған дейді ұйымдастырушылар. Тіпті елорданың құбылмалы ауа райы да ескеріліпті. Шараларды ұйымдастырған кезде әрине ауа райы ескеріледі. Себебі Астанада ауа райы құбылмалы екені бәрімізге де мәлім. Сондықтан әрине шаралардың бәрі өткізіледі. Міндетті түрде өткізіледі. Алтай айқасы елордада аралас жекпе-жектен Қазақстанның 4-ші чемпионаты өтеді. Оған еліміздің әр түкпірінен келген 100-ге жуық спортшы қатысуға ниет білдірген. Алтай арасынан үздік шыққандар ақтық айқаста бақ сынайды. Атышулы аламанның тартысты кезеңі ертең сағат 16:00-де Астана Арена спорт кешенінде басталады. Арыстан жүректі азаматтар 4 салмақ дәрежесі бойынша өзара мықтыны анықтайды. Әсіресе спорт жанкүйерлері 77 келі салмақта күш сынасатын Әділ Боран мен Шафқат Рахмоновтың шайқасына асыға күтуде дейді ұйымдастырушылар. Дүбірлі доданың ақпараттық демеушісі Хабар арнасы Алтай айқасын тікелей эфирде көрсетеді. Айта кетейік, елімізде ММА 2013 жылдан бастап ресми спорт түрі ретінде мойындалған. Аралас жекпе-жек елімізде соңғы жылдар кеңінен танылып келеді. Жыл сайын жарысқа қатысушылардың саны артқанын байқаймыз. Әсіресе жас өспірімдер арасында қызығушылық білдіріп жатқандары қаншама. Жетістіктеріміз де аз емес. Ал жарысқа келетін болсақ, дүбірлі додада жеңіске жеткен спортшылар ұлттық құрамаға алынып, болашақта ел намысын қорғайды. Әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар. Әр шаңырақта біздің арнамыз.